Сенбі күні кешке екі жасөспірім кездесуге шықты. Олар сауда орталығында серуендеп, кейінірек көрші кинотеатрда фильм көруді жоспарлап отыр. Олар сауда орталығында келе жатқанда қыз бірдеңені байқайды. Бұл фотостенд. Ол толқып, жігіттің қолынан ұстап, ішке тартып алады. Олар шымылдықты жауып, тиын салып, автомат өмірге келіп, бірқатар фотосуреттер түсіреді. Олар стендтен шығып жатыр. Бірақ екеуі де кішкентай болып көрінеді. Өз-өзінен емес. Фильмнің уақыты жақындап қалды. Сондықтан олар кинотеатрға бет алды. Бұл арада сауда орталығына келушілер білмей, жер астында бірдеңе болып жатыр. Жігіттер театрдан шығып, қол ұстасып, аллеядан өтіп, жігіт көлігін тастап кеткен автотұраққа қарай бет алды. Кеш болды. Күн әлдеқашан батып кетті және олар жалғыз қалды. Бірақ олар арттарындағы аяқ дыбысын естімейді және олардың артынан келе жатқан жұп дененің жақындап келе жатқанын сезбейді. Олар көлікке жетеді. Автотұрақта қалған жалғыз адам. Ал бала оның құлпын ашу үшін кілттерін алып шығады. Бірақ кездейсоқ оларды тастап кетеді. Олардың артынан еңкейгенде, ақыры олардың артынан біреудің келе жатқанын көреді. Бұл олар. Бір-екі доппелгангерлері оларды тура қарсы алуға келеді. Олар дәл осы ұл мен қызға ұқсайды. Тек бет әлпеті бұрмаланған, көздері мен аузы жоқ адамдардан басқа. Олар боялған сияқты, бірақ беттері бұлыңғыр. Бала кілттерін алып, қызды ұстап алады да, оны қазір өзіне қарай тартып жатқан тіршілік иелерінен сүйреп апарады. Беттерін тырнап, өсіп кеткен терлері мен ауыздары арқылы айқайлауға тырысады. Ол көлікті ашады. Ал клипке кіруге рұқсат етіледі. Тіршілік иелері терезелерді қағып жатқанда, жігіт қозғалтқышты іске қосады да, олар жиіркенішті нәрселерді қалдырып, кетіп қалады. Сәлем, мен доктор Бобпын, ал бұл CP715. Ол менің бетім деп те аталады. Мен қандай болуы мүмкін? EKP 715. Бұл фотостенд Sony корпорациясының өнімі 1970 жылдары шығарылған. Бұл стандартты фотостенд. Сол кезде бүкіл әлемде жұмыс істеген мыңдаған басқа адамдарға өте ұқсас, ешқандай қалыптан тыс сипаттамалары жоқ. Бұл көлікті сансыз әріптестерінен ерекшелендіретін жалғыз деталь. Бұл бір сәтте көліктің артқы жағына қосылған кішкентай металл белгі. Бірақ айтарлықтай тозуға байланысты оның нақты не жазылғанын оқу мүмкін емес. CP-дің 715 негізгі әрекеті де сыртқы түрі бойынша қалыпты емес. Ол адам ішке отырып, тиындарды салғанда ғана іске қосылады. Содан кейін ол кәдімгі фотостендтегідей бірқатар фотосуреттер түсіреді. Фотосуреттер де қалыпты болып көрінеді. Бірақ олардың кейбірінің беттері қатты бұрмаланған. Бұл фотостендті басқалардан ерекшелендіретін нәрсе, фотосуреттер түсірілген кезде оның сыртында не болатыны. Ал суретке түсірілген адамдар қазір CPI нысандары ретінде жіктеледі. 715 стендтен ешқандай әсер етпей кете алады. Жер астындағы сауда орталығының астында шынымен қорқынышты нәрсе болып жатыр. 81715 аймақ бар. Үшінші жертөледе орналасқан сауда орталығының қызметтік есігі арқылы кіруге болатын кеңістіктен тыс аумақ. Ешқандай сызбада немесе басқа жазбаларда көрсетілмеген есік. Бұл жер әктастан тікелей ойылған сияқты алып үңгір. Оның ортасында, оның ең ерекше белгісі, үлкен, терең шұңқыр орналасқан. Шұңқырдың қабырғалары сыртқы түрі мен құрамы жағынан адамның май тініне ұқсас болғанымен, белгісіз заттан жасалған. Олар күшті коррозиялық затты шығарады. Бұл тексерулер мен зерттеулерді ерекше қауіпті етеді. Жоғарғы қабаттағы сауда орталығындағы стенд іске қосылғанда, бұл шұңқырда CP715 санатына жатқызылған адам тәрізді тіршілік иесі пайда болады. Бұл тіршілік иелерінің денелері фотостендте суретке түскен адамдарға үстірт ұқсайды. Бірақ олардың бет әлпеттері түбегейлі ерекшеленеді. Олардың әрқайсысының бет әлпетінде бұрмаланулар мен ауытқулар бар. Мысалы, үлкен өсінділер, терең жаралар және бет әлпетінің болмауы. Шұңқырда пайда болғаннан кейін, бұл нысандар қабырғаларға көтеріліп, 81715 аймақтан кетуге тырысады. Олар дұшпандық деп саналады және қордың қауіпсіздік қызметкерлері тіршілік иелерін кез келген қажетті құралдармен залалсыздандыруға құқылы. CP715-ден бастап субъектілердің қалай пайда болатыны және шұңқырдың нақты нені білдіретіні туралы қосымша зерттеулер жалғасуда және қазіргі уақытта шұңқырда тағы қанша нысан бар екені белгісіз. Шұңқырдан шыға алған нысандарды қауіпсіздік күштері салыстырмалы түрде оңай залалсыздандырғандықтан CP715-тен тұратын стенд бастапқыда қауіпсіз нысан ретінде жіктелді. Ол өзінің шыққан жерінде Агаядағы сауда орталығында сақталған
және сауда орталығының қызметкерлері ретінде көрінетін қор қызметкерлері жай ғана фотосуреттерді жинап жатқан. Алайда бұл классификация көп ұзамай өзгертуді қажет етті. Қор бір зерттеуші фотостендті өзі сынап, ішінде отырып суретке түсіргеннен кейін пай 715 би нысандарының сәйкессіздігін байқай бастады. Көп ұзамай ол бір түрлі мінез-құлық таныта бастады. Мысалы, жалақысы мен жеңілдіктері жақсы, ешқандай себепсіз көрінетін көрнекті лауазымға көтерілуден бас тарту және объектінің шындықты бұрмалау аномалиясын міндетті түрде тексеруін өткізіп жіберу. Осындай оғаш қылықты байқаған қордың зерттеу жетекшісі аномалды оптикалық бақылау құрылғысын тергеушінің жатын бөлмесіне орналастырып, ЕКП субъектілері туралы таңғаларлық шындықты білді. 715 және қор дұрыс емес адамдарды өлтірді. Суреттерден бұрмаланудың көрнекі әсерлерін жоя алатын құрылғы зерттеушінің шын мәнінде беті анық бұрмаланған шұңқырдан шыққан жаратылыстардың бірі екенін көрсетті. Осы таңқалдыратын экспозициядан кейін зерттеу жетекшісі сол құрылғыны сауда орталығының астындағы шұңқырда әлі де бар тіршілік иелеріне қолданды. Олар шұңқырдан шығуға тырысқан бұрмаланған тіршілік иелерінен қалыптан тыс көрнекі бейнелерді алып тастағанда, олардың шын мәнінде қарапайым адамдар екенін анықтады. Бұл CP-дің 715 адамы фотостендке кіріп, суретке түсіп, әйтеуір шұңқырға түсіп кеткен адамдар болды. Олар одан қашып, қорға өздерінің шын мәнінде кім екенін айтуға тырысты. Бірақ бұл оларды қауіпсіздік күштерінің дәл сол жерде жоюына әкелді. Бұл қатені түзету үшін CP 715 стенд асығыс түрде қайта, яғни аса қауіпті нысан ретінде қайта жіктелді және сауда орталығынан 19-шы аймақтағы аумаққа орналастырылды. Зерттеу қызметкерлері бұдан былай оған арнайы рұқсатсыз қол жеткізе алмады және зерттеу ұшқышсыз ұшақтарды қашықтан пайдаланумен шектелді. Қор CP 715 бидің барлық белгілі үлгілерін жинай бастады. Олар қазір бірден жойылды. Соған қарамастан, қор қызметкерлері бұрын қор зерттеушілерінің бірі болып саналған 715 бидің бір данасына сауалнама жүргізе алды. Бұл сұхбатта зерттеушінің нақты не айтқаны белгісіз, бірақ бұл өте маңызды болуы керек. Өйткені соңғы нәтиже хаттамадағы тағы бір толық өзгеріс болды. CP 715 бидің үлгілерін тежеу және бейтараптандыру бойынша барлық әрекеттер бірден тоқтатылды. Өйткені егер әлемде респондент мәлімдегендей көп болса, сайып келгенде мәселенің жоқтығын көрсетіп, стендтің құпиялылығын қамтамасыз еткен дұрыс болар еді. Өкінішке орай, бұл әлі де шұңқырда жатқан CP 715 үлгілерімен болған жоқ. Қос зерттеуші оларды шұңқырдан шығару ақылға қонымсыз болатынын және қордың қазіргі саясаты олардың сонда қалуы екенін айтты. Осы сұхбаттан кейін CP 715 қайтадан қауіпсіз нысан ретінде қайта жіктелді. Фотостенд қайтадан көшірілді. Бұл жолы 81-ші аймақтағы ең жоғары қорғаныс дәрежесі бар сақтау камерасына, ал қор қызметкерлеріне CP 715 би үлгілерімен өзара әрекеттесуге тыйым салынды. Дегенмен, фотостенд туралы құпия ақпаратта бар және оған тек тиісті рұқсат деңгейі бар адамдар ғана қол жеткізе алады. Қордың тағы бір агенті ЕКП 715 би нысаны болып шықты және бақылау үшін қамауға алынды. Бақылау кезінде пай 715 7 санатына жатқызылған, бұл үлгінің қандай да бір жолмен 81-715 аймаққа бағытталған төмен деңгейлі сәуле шығаратыны анықталды. Шұңқырдың орналасқан жері, тіршілік иесінің мәйіті кезінде радиоактивті шығарындылардың қуаты мен тазалығы артып келе жатқаны анықталды. Ал көп ұзамай мәйітті тексеру орнында электр қуаты өшіп, ұстау жағдайлары бұзылды. Осы оқиғалардан кейін CP-дің денесі 715 би 7 жоғалып кетті және бейнебақылау бұл үшін қордың бірнеше қызметкері жауапты екенін растады. Олардың барлығы фотостендті зерттеуге қатысқан. Қызметкерлер мәйітпен бірге қашып кетті және қорқынышты мәтіні бар жалғыз фотосуреттен басқа ешқандай дәлел қалдырмады. Құлағыммен естимін, көзіммен көремін, аузыммен сөйлей аламын. Менің бетіме тимеңіз. ЕКП 715-ке қатысты басқа ақпарат табылған жоқ және әлі де көптеген сұрақтар бар. 715 би объектілері дегеніміз не және олар нені қалайды? Олар жұмбақ фотостенд арқылы қайталанатын ұжымдық интеллект колониясының бір түрі ме? Шұңқырда қалғандармен не болып жатыр және олар шығып кетсе не істейді? Тергеу жалғасуда. Енді доктор Бобтың файлдарындағы тағы бір жазбаны қарап шығыңыз және жазылғаныңызға және хабарландыруларды қосқаныңызға көз жеткізіңіз.
Осылайша біз сипай қорының құпия мұрағаттарын тереңірек зерттеп жатқанда кез келген ауытқуларды жіберіп алмаңыз.